Құрметті қазақстандықтар, сіздерге бүгін жақсы ақпарат айтқым келіп отыр. Бұл аппарат биологический энергетический аппарат деп аталады. Бұл аппарат Қазақстанға 22 жылы мамыр айынан бастап үй жағдайында емделуге болатын аппарат ретінде тіркелді. Содан бері мыңдаған адам пайдаланып, нәтижесін көріп жатыр. Яғни бұл аппараттың аты биологиялық энергиямен емдеу аппараты. Орысша айтқанда биологический энергетический аппарат. Қасиеті бұл адам ағзасындағы ауыратын жерлерін 3 минутта тауып және 3 минутта емдей алатын қасиеті бар. Бүкіл денеге 30 минутта массаж жасалынады және де 30 минуттың ішінде адам ағзасында түрлі аурулары анықталып емделеді. 30 минут ішінде бұл аппарат 7 түрлі ем жүргізеді. Автоматты түрде банка салады, гуаша лимфодренаж, қол массажын жасайды, ине салады, физиолечение жасайды, қыздырады, нүктелі массаж жасайды, қан тамырларына қан жүргізіп, қою қанды сұйылтады, суық терді шығарады, меридиан каналдарды ашады, жіңішке нерв жүйелерді қалпына келтіреді, нерв клеткаларын тірілтеді. Бас төңірегіне, яғни мойын төңірегіне аппаратпен массаж жасасақ, онда есте сақтау қабілеті жақсарады, ұйқысыздық дертіне ем болады, бас қан тамырларына қан жүреді, бетке, мойынға суық тиіп, қисайып қалған жағдайда 2-3 массаждан соң нәтиже алады. Егерде біз иық қол жаққа массаж жасайтын болсақ, одан да жақсы нәтиже алады. Қолы көтерілмей қалса, иық суықтап сіңір тартылып қалса, жауырын жабысып қатты суықтаса, нәтижесі 2-3 массаждан соң нормаға келеді. Яғни бұны тіпті жақсы массаждан кейін жақсы қолы қимылдап, суық тигені жақсарып, иығы көтерілсін десек, 10-15 массаж жасау керек. Енді бел омыртқа проблемалары, грыжа, протрузия, радикулит, сколиоз, жамбасқа суық тиген, құйымшақ ауырып қалған, седалищный нервтарынан суықтап жүре алмай қалған және бүкіл омыртқаға қатысты аурулардың бәрін емдеп беруге дайын тұрған аппарат. Көптеген адамдарда жақсы результат болып жатыр. Осы арқадағы суық терді шығарып, суық желді шығарып, және де суықтақпаған жерлері емделіп, грыжа, протрузия, плексит, жауырын жабысқан аурулары жақсарып, емделіп жатыр. Келесі, енді аяқ ауруларына қалай көмектеседі? Аяқта ревматизм болса, тізе аурулары, буын аурулары және өкше аурулары, аяқ қан тамырлары, варикоз, жамбас, нерв жүйелері суықтаған болса, сол жерге де нәтиже алып, аяқ ауруларының ем жүргізетін қасиетіменен емделіп атқан жағдайлары бар. YouTube каналға қарасаңыздар, көптеген адамдар өздерінің аяқтарынан емделіп жатыр. Осы аппараттың қасиеті өте көп. Жаңағы ауырған жерге сразу өзі иглотерапия салады, гуаша, лимфодренаж, акупунктурный, точечный салады, және аяқтағы суық тер шығады, ісік аурулары, жаңағы сарсу толып қалған, немесе қан тамырлары бітеліп қалған болып жатса, онда да жақсы көмектесетін қасиеті бар. Әйел адамдардың іш пен қуық аймағына массаж жасауға болады. Қынап төмен түсіп кеткен болса, бала көтере алмай жүрген болса,
қынапқа суық тиген болса, воспаление, миома, киста, тағы да басқа әйел адамдардың дерттеріне ем жасай алады. Циститті емдейді. Ішқұрылыстың қызметін жақсартады. Асқазан ауырған болса, егер өттері қоюланып қалған болса, өтті сұйылта алады. Асқазан ауырған болса, жаңағы бүйректе жаңағы пилонефрит деген аурулар болса, соған да жақсы көмегі бар. Тек қана жаңағы өтте және бүйректе тас болмау керек. Егер де тас болған жағдайда сұраймыз, біз кімдерге болмайтын туралы біз кейінірек видеоның соңында айтамыз. Егер де бүйректе өтте тас болған болса, онда бізде ішетін шырындарымыз бар. Сол шырындарды ішетін болсақ, өттегі бүйректегі тасты үгітіп түсіруге көмектеседі. Сосын барып ақырындап массаж жасауға болады екен. Және де айтайын дегенім, егер де адамдардың бүйрегінде давление, почечный давление дейді ғой, егер де сол почечный давление болса, ол кісілерге осторожно жасау керек. Даже бүйректе сондай почечный давление болса, біз басқа жеріне жасаймыз осы аппаратпен массажды, ал бүйрек жағынан айналып өтуге тырысамыз. Негізі бізде цили деген шырын бар, сол шырынды ішіп барып жасау керек осындай аппаратымызды. Әйел адамдарда болатын миома, киста, цистит деген ауруларға да тоже жақсы көмектеседі. Қынап төмен түсіп кеткен болса, осы аппаратпенен қынапты көтеруге болады. Және де әйел адам болсын, еркек адам болсын, адамның терісіменен етінің арасында жел болады екен, сол жел мен суық терді шығаруға жақсы көмектесетін аппарат. Бұл аппарат жаңағы массаж жасаған кезде бірден адам ағзасына ауыратын жерді тауып алып, сол жерге массаж жасайды. Гуаша, лимфодренаж, иглотерапия, акупунктурный, точечный және қол массажын да жасайды. Физиолечение жасап қыздырған кезде адамның денесінен ақырындап суық тер шығады. Сол суық тер арқылы адам өзі жақсы сезініп жеңілдейді. Мынау мысалы бірден болған результат. Мұны арқасы тегістеліп қалды бір массаждың өзінде. Ал мынау сколиоз дейді. Сколиоз деген кәдімгідей бүйтіп бүкірейіп қалған арқа болады ғой. Сол бір жасаған кезде омыртқа түзеліп тұрған суреті. Осындай массаждан кейін инсульт алған кісілер жақсы результат алып, кәдімгідей бір 7-8 массаждан кейін өз еріктерімен 4 жыл, 5 жыл жүрмей қалған кісілер осындай массаждан кейін өз еріктеріменен дәретханаға барып, уже аяқтарын қимылдатып, қолын қимылдатып, денесін қимылдатып, сыртқа шығып келіп жатыр. Көптеген адамдар қуанып жатыр. Осы кейінгі кезде TikTokта, Instagramда және YouTube каналдарында адамдардың және мен де қойып отқан видеоларымды көрсеңіздер, көптеген кісілер рахметін айтып жатыр. Енді неден болды деп көп адамдар сұрап жатыр. Бұл не сұмдық? Мысалы, бұл неме сиқыр ма? Бұл неғып жүре алмай келген адам бірден жүріп кетті? Бұл неге жамбасы жаңа 10 күн больницада жатқан, енді бірден мына массажға келіп, бірден жамбасы жақсарып кетті дейді. Оны көрсетуге болмай ма осы аппаратты жасап жатқандарыңыз деген сұрақтар болғандықтан, мен осындай бүгін сіздерге презентация жасап беріп отырмын. Айтайын дегенім, инсульт болған кісілер жақсы результат алып жатыр, қан сұйылып жатыр, және давленияларымыз жақсы болып жатыр. Арқадағы өлген клеткаларды қайтадан тірілтіп жатыр. Және де ер адамдар болсын, әйел адамдар болсын, салмақ тастап жатқан жағдайы бар. Енді мен сіздерге айтайын, бұл аппаратпенен кімдерге болады, кімдерге болмайды массаж жасауға. Мына жерде аппаратпен остеохондроз, мойын ауырған, ұйқысыздық, грыжа позвоночника, және де мойындағы нерв клеткаларға суық тигендер, мойны қисайып қалған, немесе жаңа қолын көтере алмай қалған адамдар, қуыққа суық тиген адамдарға
массаж жасауға болады екен. Жаңағындай гиперплазия, молочной железы, узловые образования, дисмонорея, простатит, цистит, пиелонефрит, бесплодие, низкая фертильность деген сияқты осындай ауруларға массаж жасауға болады, және де бұл өт жолдарында жақсартады, бүйрекке жақсы пайдасы бар, асқазанға пайдасы бар. Енді кімдерге болмайды? Егерде әйел адамдардың жаңағындай етеккірі келген болса болмайды, және аяқ ауыр болса болмайды, сахар 15-тен жоғары болса болмайды, және ашық жараларға болмайды, және онкологиялық аурулардың қайсы бір түрі болсын болмайды, және почечный давление бар, жаңа почкасын кемістіктері бар адамдарға болмайды, давлениесі 160-тан жоғары кісілерге болмайды, және жүректерінен қатты ауыратын жүрек ауруларына болмайды, талма ауруларға болмайды, невропатия, эпилепсия ауруларына болмайды, және 10 жастан төмен балаларға болмайды. Және де имплант дейміз, және де аяғы немесе қолы сынып, денесіне бір темір салынған болса, оған болмайды. Және силикон, сталь, тағы да басқа темір терсектері бар адамдарға болмайды. Массаж жасамас бұрын адамдардан бірінші очередь сұрайтынымыз, осындай давлениеңіз бар ма, мынандай зат бар ма деп противопоказанияны оқытып барып массаж жасаймыз. Енді заң жағына келетін болсақ, бұл компания 22 жылы август айында Қазақстанға келіп тіркелді. Юшень Ян компаниясы болып, Алматыда адресіміз бар, және де бұл жерде бұл аппаратты аламыз деушілерге номер счета бар, кәдімгідей, және де бұл ИП Қазақстанда тіркелген, налог төленіп жатыр, және де бұл аппаратты рассрочкаға через Каспий рассрочкаға алуға болады, және де қолма-қол ақшаға да алуға болады. Бұл жерде денсаулық пен табыс бар. Егер де табыс табамын, денсаулығым жасаймыз деген адамдар болса, хабарласыңыздар. Аппаратпен жұмыс істеу үйретеміз, және де бұның еш қиындығы жоқ. Кәдімгі үйде сіздер телевизор, холодильник, микроволновканы алған кезде қалай қосу керек кнопкаларын білесіздер ғой. Дәл сол сияқты бұл жердегі кнопкаларды қосып, үй жағдайында пайдалануға болады. Осындай реклама жасағаннан кейін бізде бір күннің ішінде осыншама адамдар аппарат сатып алып. Мына жерде мысалы Бішкек қаласында 13 аппарат бір күнде сатылды. Одан кейін біздің Алматы қаласында сатылып жатыр. Офисқа келіп официально үйреніп, көріп, қосып алып жатқан азаматтарымыз бен азаматшаларымыз бар. Көптеген халықтың рахметтері бар. Көбісі қуанып, осындай аппарат келгеніне бәрі қуанышты. Бізде Қазақстан бойынша қазір Таразда, Алматыда, Шымкентте, Оралда, Ақтөбеде, Ақтауда, және Талдықорған, Қызылорда, Қазалы қаласында осындай аппарат алып, жеке кәсіп ашып жұмыс істеп жатқан азаматтарымыз көп. Егер де хабарласып телефонын аламыз десеңіздер, осы видеоның астында менің данныйларым болады, сонымен хабарласыңыздар. Және де өтініш осы YouTube каналға жазылып, подписацияны басып, астына комментарий жазып, сұрақтарыңызды жазып, жаман болса жаман, жақсы болса жақсы деген сияқты комментарийларыңызды тастап кетулеріңізді өтінемін. Тағы да басқа видеолармен сіздермен бөлісемін.